Сәлеметсіздер ме, сіздер мен заңғарағай, бүгінгі видеомызда 8-ші сынып алгебра тәжірибе видеосы 1.90, 1-ші нұсқа. Видеоға лайк басыңыздар, пікірлеріңізді қалдырып, достарыңызға осы видеоны жіберіңіздер, олар да, сіздер де соңына дейін қарауға тырысыңыздар, өйткені тәжірибе жақындаған кезде тақырыптарды қайталау мақсатында қарасаңыздар өте пайдалы болады деген ойдамын, сондықтан мұқият тыңдап қараңыздар. Бастайық. Бірінші тапсырма. Мына берілген нақты сандарының ішінен иррационал сандарды таңдаңыз дейді. Иррационал сандар дегеніміз түбірдің астынан шықпайтын сандар мен жаңағы үтірден кейінгі ондық бөлшегі үтірден кейінгі жазылатын сандар шексіз кете береді. Бірақ период сандар оған кірмейді. Яғни түбірдің астынан шығатын болғаннан кейін 400 түбір асты 20 болып шығады ғой. Бұл біздің жауап болмайды. D түбір асты 400 түбірдің астынан шығады. Иррационал болу үшін шықпау керек. Бұл да біздің жауап болмайды. Периодты 3 қайталана береді. Бұл да жауап болмайды. 12 деген жақшаның ішінде тұрған сөз, ол 7 бүтін периодында 12. Бұл да жауап болмайды. Бізде ең жауабы сонда 21 түбірдің астынан шықпайтын нақты сан болып. Бүтін сан болып. Және де пи 3.14 деп арқа шексіз кете беретін білесіздер мәндер. Сондықтан біздің жауабымыз Г болады. Екінші сұрақ. Түбір асты 2 саны төмендегі сан аралықтарының қайсысына тиісті дейді. Түбір асты 2 саны қандай да бір 2 санның арасында жатыр сан аралықтарының, соны осылардың қайсысы екендігін білуіміз керек. Оны былай анықтауымызға болады. Берілген сан түбір асты 2, ал сан аралықтары түбір астысыз берілген, яғни осыларды түбір астыға салып жазсақ болады. Яғни қараңыздаршы, мысалы, мынада минусты түбір астыға жатқызбаймыз, сондықтан бірден бұл вариантты алып тастасақ болады. Түбір асты 2 бірден үлкен санын болатын да мына а вариантында алып тастасақ болады. 2-ден 2 бұл жерде түбір асты 2 2-ден кішкентай ғой. Оны нақты білеміз. Бұны да жауаптан алып тастасақ болады. Сонда мына 2 вариант қалады. Жалпы әдісі былай табудың. Мысалы, мына 2 санды түбірдің астына кіргізейік. Яғни 1 дегеніміз ол түбір асты 1 болады. 1.5 дегеніміз түбір асты асалатын болсақ 1.5-ке 1.5-ті көбейтеміз. 2.125 болады. Мінекей, сонда шынымен де осы екеуінің арасында жатуы мүмкін екен. Түбір асты 1-ден түбір асты 2 үлкен, бірақ 2.125-ден кіші. Келісесіздер ғой. Мына G вариантын тексеріп көрейік. 1.16-ның несі түбір астысы, яғни квадраттайтын болсақ, 2.156 болып кіреді. Түбір асты болып. Сонда ол бізде 2-ден үлкен болып кетті. 1.19-ның түбір астысын табудың қажеті жоқ, бәрібір де мағынасы жоқ. Түбір асты 2-ден мына сан үлкен болып кетті. Түсініп тұрсыздар ма? Сондықтан мына санымыз түбір асты 2 деген мына аралыққа тиесілі, осы 2 санның арасында жатыр екен, бірақ мына саннан емес, бұл саннан кіші болып қалды. Жауабы В болады. Үшінші тапсырма есептеңіз дейді. Түбір асты 810 көбейтілген 40. Біз былай жасаймыз. 810-ды 81 көбейтілген 10 деп аламыз, 40-ты 4 көбейтілген 10 деп аламыз. Сонда 81, 4, 10-ға 10-ды көбейтетін болсақ 100. Түбір астының қасиеті бойынша бұларды жеке-жеке жазуға болады. Яғни түбір асты 81, түбір асты 4, және түбір асты 100 деп. 81-ден түбір асты 9 шығатын білесіздер, 4-ден 2 шығатын білесіздер, 100-ден 10 шығатын білесіздер. Сонда 180 деген жауапты аламыз. Төртінші тапсырма. Мына сандарды салыстыруымыз керек. 2 түбірдің астында 200. 10 түбірдің астында 8. Екеуін де түбірдің астына кіргізіп, 2 түбір астында салыстыра салсақ болады. Яғни 2-ні түбірдің астына салу үшін квадраттап саламыз. Яғни 4 көбейтілген 200 болады. Ал 10-ды да квадраттап салу керек. 10 100 болып кіреді. Сонда 4-ке 200 көбейтсек 800 түбір асты. 100-ге 8 көбейтсек бұл да 800. Демек түбір асты 800, түбір асты 800. 2 сан тең деп жауап береміз. Бесінші тапсырма мына бөлшектің бөлімін иррационалдықтан арылтыңыз дейді. Яғни берілген бөлшектер жазайық. 17 түбірдің астында азайтылған 6 түбірдің астында алымында 33. Біз а квадрат минус б квадрат формуласын қолданып, а квадрат минус б квадрат формуласын қолданып, яғни
түбірасты 17 минус түбірасты 6-ға, біз түбірасты 17 плюс түбірасты 6-ны көбейтеміз. А квадрат минус b квадрат формасына келтіру үшін. 33-ті алымында оғанда түбірасты 17 плюс түбірасты 6. Сіздер білесіздер, бөлшектің алымына да бөлімінен де бір десанды көбейтсек, мағанасы өзгермейді. Есесіне бізде не болан деп тұр? А минус b, а плюс b деген а квадрат минус b квадрат. Яғни түбірасты 17-нің квадраты 17, түбірасты 6-нің квадраты 6 болайын деп тұр. Түбірасты 17 плюс түбірасты 6. 17-ден 6-ны азайтатын болсақ, балалар, бізде болады 9. Ал 33-пен 9-ды 3-ке бөлейік. Сонда 11. Сәйкесінше 11 көбейтілген түбірасты 17 қосылған түбірасты 6. Ал бөлімінде 3 болады. Яғни оны бөлімін түбірасынан құтылсақ, осы иррационалдықтан, бөлімін иррационалдықтан арылту деп айтылады. Алтыншы тапсырма, өзендегі көпірдің биіктігі түбірасты 18 метр, осы көпірдің астынан биіктігі су деңгейінен 3,7 метр болатын өзен кемесі өте алама дейді. Яғни биіктігі түбірасты 18 көпірдің, ал соның астынан мына биіктік өте алама дейді. Яғни мына көпірдің биіктігі түбірасты 18 болып тұр. Осы жерден биіктігі 3,7 болатын кеме өте алама. Соны тексеруіміз керек. Яғни өте алу үшін біздің түбірасты 18 көп болу керек, артық болу керек 3,7-тен. Осын тексеріп көрек. Яғни көпір бигірек болу керек қой, енді сол көп болу керек. Енді есептеп көрек. Біз керісінше 3,7-ні 18 түбірдің астынан шықпағандықтан керісінше 3,7 түбірастыға салайық. Яғни квадраттап салынатын білесіздер. Яғни 3,7 түбірастыға салу үшін 3,7-ні 3,7-ге көбейтеміз. Сәйкесінше 37-ге 37-ні көбейтіп өтірін қойсақ болады. Айырмашылығы жоқ. 3,7 көбейтіп 3,7 болады 13,69. Шынымен де 18 13-тен үлкен, яғни өте алады ма деген сұраққа біз иә деп жауап береміз. Жетінші тапсырма, өрнекті ықшамдаңыз дейді. Мына өрнектің берілгенін қайта жазбай қояйын, тең деп жалғастырып кете берейік. Тең деп. Бірінші ортақ бөлім берейік. Ортақ бөлім бергендіктен мына екі өрнектің көбейтіндісі болады бізде ортақ бөлім. Яғни түбірасты а қосылған түбірасты б, түбірасты а азайтылған түбірасты б. Екеуінің көбейтіндісі ортақ бөлім болғандықтан мына түбірастыға толықтауыш көбейткіш ретінде мынау а минус барады. Яғни түбірастыға көбейтеміз түбірасты а минус түбірасты б. Ал мынау түбірастыға толықтауыш көбейткіш ретінде түбірасты а қосылған түбірасты б барады. Көбейту деп мына сыртында мынау тұра берсін. А түбірасты б минус b түбірасты b бөлінген 2 тең. Енді мынау a плюс b a минус b, бұл a плюс b a минус b тең a квадрат минус b квадрат формуласы арқылы түбірасты a-ның квадраты a, түбірасты b-ның квадраты b деп жазып қоя аламыз. Сонан соң жақсы ашуды орындайық. Түбірасты a-ға түбірасты a-ны көбейтсе a болады. Түбірасты a-ға түбірасты b-ны көбейтсе минус түбірасты ab деп бір түбірдің астына алып жазып қоюға болады. Келесі, тағы да түбірасты аға түбірасты аны көбейтсе а болады. Тағы да түбірасты аға түбірасты бұны бұл жолы плюс болайын деп тұр. Мінекей. Сонан соң, мына жердегі түбірасты бұны жақшан сыртына шығаратын болсақ, а минус б қалайын деп тұр. Сонда көріп тұрғандарыңызды, мына арасы көбейті болғандықтан а минус б мен а минус бұны қысқартуға болады. Мына жақтағы минус түбірасты а б мен плюс түбірасты а б жойылады. Сонда бізде қалады 2а бөлшектің алымында. Бізде бөлімде ештеңе қалмады, бір деп жазып қоя салайық. Мынақта түбірасты b деп, мынақта бөлімде 2. 2 мен 2 тағы да қысқарттағаны а түбірасты b болып жауабы қалады. 8-ші тапсырма, y-тен түбірасты x функциясы берілген. Мына нүктелер функцияға тиісті ме дейді. Яғни бізге берілген функция y-тен түбірасты x. А сұрағы, а нүктесі координатасы 0,4 және де 0,12. Бұның тиісті емес екендігінен жауап беру үшін жақшаның ішіндегі
бірінші санды x-тің орнына, екінші санды y-тің орнына қойып, теңдік дұрыс па есептеуіміз керек. Яғни y-тің орнына 0.12-ні қоямыз, ал x-тің орнына 0.104-ті қоямыз. Шынымен де 0.12 түбірдің астамына жерде 0.12 шығаттағына тең болады. А нүктесі тиісті деп жауап береміз, яғни иә деп қойсақ болады, немесе тиісті деп қойсақ болады. Келесі Б нүктесін тексеріп көрейік. 81 де минус 9. Егер x-тің орнына, y-тің орнына минус 9-ды қоямыз, x-тің орнына 81-ді қоямыз. Сонда минус 9 тең 81. Минус, 81-ден түбірасын 9 шығады ғой. Сонда тең болмай қалды. Құртандамыз, бұл жерде сонда жоқ деген жауап. Тиісті емес. Келесі С сұрағын көрейік. С нүктесін. X-ы 54, Y-ы 3 түбірасты 6. Қояйық. 3 түбірасты 6 тең X-тің орнына 54 қоямыз. Сонда 3 түбірасты 6. 54-ті біз былай жазайық. 9 бен 6-ның көбейтіндісі деп. Сонда 9-дан түбірастан 3 шығатты, 6 қалып қояды. 3 түбірасты 6 тең 3 түбірасты 6. Теңдігіміз дұрыс орындалып тұрғанын шынымен де С нүктесі тиісті екен. Бұл басында айтылған түбірасты x функциясының графигі бар ғой мысалы. Мынау x өсі, мынау y өсі. Мынау соның графигі болсын. Осы графиктің бойында жатыр екен мына жердегі А нүктесі және де жаңағы С нүктесі. Ал Б нүктесі бұл графикте болмай қалды. Б нүктесі минус 9 болғандықтан басқа жақта жатыр. Тиесілі болмай қалды. Соны түсініп тұрсыздар ғой. Келесі Б сұрағы. Егер де x-іміз наған тиісті болса дейді мына аралыққа. 0 мен 16 аралығына тиісті болса, y қандай мәндерге тиісті дейді. Ол үшін x-тің орнына мына сандарды қоямыз, яғни y тең түбірасты 0 тең 0, y тең түбірасты 16 тең 4. Сәйкесінше жауабы 0 мен 4-тің арасында тиісті болады. Сосын кейін V сұрағы, егер y керісінше осы 7 және 13 сандарының арасына тиісті болса, x-тің қандай мәндерге тиісті екенін табу керек. Оны қалай табамыз? Жаңа қайтадан осының орындарына қоямыз, яғни y-тің орнына 7-ні қоямын, 7 тең түбірасты x, x-ті табу үшін квадраттаймыз 7-ні, 49 болады. Келесі саны 13, 13 тең түбірасты x, екі жағын квадраттаймыз, 13-тің квадраты 169. Сонда есебіміздің жауабы x тиісті 49-дан бастап 169-ға дейін дейсіздер. Міне балалар осылай орындалатын тапсырмалар. Осымен видеомыз аяқталды. Лайк басыңыздар. Бірнеше сөздерден тұратын комментарий қалдырыңыздар. Каналға жазылыңыздар. Видеоны WhatsApp чаттарға жіберіңіздер. Сосын кейін дәл қазір видеоны көріп отырған болсаңыз, ағай мен соңына дейін қарадым деп осы таймкодты қалдырсаңыз қуанып қалушы едім. Сосын міндетті түрде комментарийіңізге жауап беретін едім. Сіздермен болған Заңғар ағай, келесі кездескенше.